Bismillahirrahmanirrahim ve nusalli ve nusallimu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Asam yerimde erikşe rahimde Allah'tın atmen bastap, Peygamberimizga, onun sahabalarına, jene otbasına Allah'tın iyiligimen selemi bolsun dep, biz bugün süyüktü Peygamberimizdin ömür bayanına arnalgan және оның адамгершілік сипаттарына, оның басшылығына арналған Пайғамбарымыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям атты сабақтар тізбегін одан әрі жалғастырамыз. Осыдан алдыңғы сабағымызда біз Аллаһтың мейірімімен Аллаһ бізге осындай мүмкіндік беріп, сүйікті, ардақты Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалямның ұйқыға кету және ұйқыдан ояну әдебімен танысқан болады. Және содан біз көп өзімізге пайда алдық. Яғни сол Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның әдебі бізге сүннет болады. Және сол сүннетке ілессек біз сауап аламыз дедік. Тура сол сияқты біз Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға кез келген істе өнеге ретінде ілесуіміз керек. Бүгін біз Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның адамдармен қарым-қатынасы туралы әңгімелесетін боламыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям адамдармен қалжыңдасатын. Бірақ ол өзінің қалжыңында тек шындықты айтатын. Ешқашан адамдармен қалжыңдасып, ол өтірік айтпайтын. Адамдарды күлдірту үшін өтірік айтпайтын. Керісінше, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям адамдарды күлдірту үшін өтірік айтатын адамға қасірет болсын, уайл болсын, уайл болсын, уайл болсын деп үш рет айтқан. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям әлде бір нәрсені қорқынышты, азапты үш рет қайталайтын болса, бұл күнәнің нендей үлкен екендігіне нұсқайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям қасірет болсын деді. Кім өтірік айтып адамдарды күлдіртсе деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям қалайша қалжыңдасатын? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның қалжыңы ол өзінің сахабалары оған деген сүйіспеншілігі артуға бағытталған болады. Яғни Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның адамдармен қалжыңдасуы олардың жүректерін өзіне қарататын, жүректерін жібітетін, жүректерін жылытатын, жүректеріне қуаныш сыйлайтын. Бірде ол өзінің бір сахабасының артынан келді, сөйтті де артынан оның көзін бүйтіп жапты. Сөйтті де, әй адамдар, мына құлды кім алады деді. Енді ол Аллаһтың құлы ғой, дұрыс па? Әрбір мұсылман Аллаһтың құлы. Сол кезде әлгі сахаба Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды дауысынан танып, уа Аллаһтың елшісі, мен өте арзан құлмын ғой, мені кім алады деді. Сол кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам оған қарап күлімсіреп, жоқ, сенің Аллаһтың алдындағы бағаң өте өте жоғары деді, қымбат деді. Сөйтіп әлгі кісі көңілі көтеріліп, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям қалжыңынан осындай көңілді болды. Бұл Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның қалжыңдауының басқа да мысалдары өте көп. Бірде бір үлкен жастағы әйел кісі Пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассалям келіп, мен жәннатқа кірем бе деді. Сосын Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям оған кемпірлер жәннатқа кірмейді деді. Әлгі кісі ренжігендей болып кетіп баратқан кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям айтты, әлгі кісіге жетіп алыңдар да ізінен барып айтыңдар, жәннатқа кірген әйелдердің барлығы жап жас қыз кейпінде болады деп айтыңдар. Сөйтіп ол жаңағы әйел мен істеді, кемпір әйел кісіге қалжыңда, бірақ шындықты айтты. Дұрыс па? Кемпір жәннатқа кірмейді деді. Бірақ жәннатқа қандай болып кіреді? Кемпір адам қайтыс болса, ол қиямет күні қайтып тірілетін болса, ол жап жас қыз күйінде неге кіреді? Жәннатқа кіреді екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям адамдардың сұрақтарына кейде екі мағыналы түрде жауап беретін. Өйткені тікелей мағыналы
түрде жауап беретін болса, ол ренжітуі мүмкін еді. Оны. Сондықтан да ол адамдарды ренжітпеу үшін екі мағыналы түрде жауап беретін. Бірақ бұндай жағдайда да ол тек ақиқатты айтатын. Бірде бір мәжілісте Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің қиямет күні үмметтерді көргенін және ең үлкен үмметті көргенін және оған сол үмметтің ішінде 70 мың адам жәннатқа сұраусыз есеп қисапсыз кіретіні туралы айтылған және олар ешқашан не Аллаһқа ешкімді серік қоспаған оған тәуекел еткен және ешқашан маған дем салшы деп сұрамаған және өзінің денесінен шыққан әлде бір жарасына ем ретінде күйдірмеген деп. Сол кезде Укаша деген сахаба, "Я Расулуллах, мен солардан болуымды дұға етіңізші" деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, "Сен солардансың" деді. Содан кейін тағы бір адам тұрды да, "Я Расулуллах, мені де солардан болуым үшін дұға етіңізші" деді. Бірақ әлгі адам ол дұғаға лайық емес еді. Бірақ сонда да Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам оған, "Жоқ, саған дұға етпеймін" деп айтпады. Ол айтты, "Укаша сенен озып кетті" деді. Сөйтіп не істеді? Екі мағыналы түрде бұл сұраққа жауап берді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзі де сахабалармен кеңесетін және одан кеңес сұрап келсе, ол кеңеске жауап беретін. Және бұл Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан, кеңес сұрап келгенге кеңес беру ықыласты түрде, жанашырлықпен. Бұл мұсылманның мұсылмандағы хаққысы деген. Және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам аль-мусташару мутаман деген. Яғни кеңес сұралатын адам аманатшыл адам болу керек деген. Яғни біреу келіп сенен кеңес сұрайтын болса, өзінің ол ішкі сырын айтуы мүмкін ғой саған. Дұрыс па? Ал сен соның айтқан сырын ешкімге айтпауың керек. Тіпті әкеңе, тіпті басқаларға, "Маған пәлен кісі келіп еді, осындай жағдайын айтты" деп барлығын паш етіп айтып беріп, "Мен оған былай жауап бердім, былай кеңес бердім" деп болмайды ол. Шариғатта ол нәрсе тыйым салынған екен. Өйткені кеңес сұралатын адам ол қандай адам болу керек дейді? Аманатшыл болу керек деген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ешқашан ешбіреудің аманатына қиянат жасамаған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің сахабаларын үнемі зиярат етіп баратын, егер олар ауырып қалса. Ол тіпті басқа діндегі яхудилерден болған адамдарды да зиярат етеді. Не мақсатпен? Оларды дінге шақыру үшін. Бірде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға қызметші болып жүрген бір яхуди бала ауырып қалады. Сөйтеді, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің жанындағы достарымен бірге, сахабаларымен бірге, жолдастарымен бірге оны зиярат етуге барады. Барса оның әкесі кітап оқып отқан болады, әлгі өздерінің қасиетті кітаптарын жанында. Сосын Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әлгі баланың қасына келеді де, әкесіне сұрақ қояды. "Мен сенен" дейді, "Аллахпен талап етем" дейді, "мына кітаптарыңның ішінде мен туралы жазылған ғой" дейді, "шындықты айтшы" дейді. Анау, "Жоқ, жазылмаған" дейді. Сол кезде әлгі ауырып жатқан бала, "Аллахтың атымен ант етем, сіз туралы осы кітаптардың ішінде жазылған" дейді. "Исламды қабылда бала" дейді, "сөйтіп жәннатқа кіресің" дейді, "құтыл" дейді. Сөйтіп баласы әкесіне қарап бүйтіп көз салады. Әкесі айтады, "Абулқасимнің айтқанын істе" дейді. Сөйтеді де әлгі бала, ауырып жатқан бала, "Шаду ан ла илаха илляллах ва шаду анна мухаммада расулуллах" деп исламды қабылдайды да, бірақ сол аурудан қайтыс болады. Мұсылман болып қайтыс болады. Және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам соны өзі кебіндеп, өзі жаназасын оқып, соны өзі жерлейді. Міне сөйтіп Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің сахабаларын да, тіпті басқа діндегілерді де оларды дінге шақыру үшін зиярат ететін болған. Демек, ауру адамды зиярат етіп бару Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннетінен екен. Әрі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір хадисінде, "Кімге кім мұсылман бауырын, ауру бауырын зиярат етіп барса, сол баратқан кезде және қайтып келе жатқан кезде оған ол жәннаттың жемістерінің арасында болады" дейді, қайтқанға дейін. Яғни жәннаттың жемістері нендей керемет жемістер, иә?
соның арасында болады дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям кез келген шақыруға жауап береді. Оны тіпті кедей адамда, тіпті жас бала келіп қолынан ұстап оны өзінің тірліктерімен алып кете алатын. Жүріңізші деп. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям жетім жесірлерге көп көмектесетін және ол әлсіздерді қорғайтын. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям бір ақынның өзі, яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям туралы, дін туралы, ислам туралы жақсы жазылған өлеңін тыңдап, оған әлде бір сыйлық берді. Белгілі бір сыйлық берді. Ал шын мәнісінде ол ақынның оған айтқан мақтауы пайғамбарымызға ол лайықты болған мақтаудың бір кішкентай ғана бөлігі ғана болатын. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям өте қайырымды адам еді. Ол адамдарға жақсылықпен қайыратын және ол алғысын жақсы білдіре алатын. Ал енді басқа адамдарды мақтауға келетін болсақ, адамдар басқа адамдарды мақтайды ғой, пайғамбардан бөлек адамдар, ой, ол ондай екен, ол мындай екен, ол керемет екен деп, олардың көбі көп жағдайда не болып шығады? Өтірік болып шығады. Яғни сол мақтаған адамдардың өзі де соның өтірік екендігін кейіннен мойындап, кезінде сөйтіп айттық қой дейді. Бұл әсіресе кімдерге қатысты? Көп адамдар билік басындағыларды көп мақтайды, дұрыс па? Яғни немесе бір байлық иелерін көп мақтайды. Бірақ сол байлықтың иесі, немесе биліктің иесі билігінен айырылып қалса, олар оны не істей бастайды? Даттай бастайды. Иә, сөге бастайды. Ой, пәлен еді, ол анандай еді, ол мынандай еді деп жамандай бастайды. Бұл жақсы сипат емес. Адам мақтауында да не болу керек? Шыншыл болу керек. Әлде біреуді мақтауға болмайды деген сөз емес. Егер ол жақсы мінез құлықтың иесі болатын болса, ол шын мағынасында да жақсылықтың иесі болатын болса, ол билік иесі болсын, бай адам болсын, кедей адам болсын, оған қарамай оны мақтауға болады. Бірақ артық кетуге болмайды мақтауда. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям өзінің киімін өзі кейде жамап тігетін. Және ол үйіндегі мысалы шелек болады немесе ыдыс болады, соларды өзі жөндейтін. Ол саллаллаху алейхи вассалям үйінде тіпті өзінің қойын өзі сауатын. Және ол басқа адамдармен бірге мешіт салған кезде кірпіш тасыйтын. Яғни өте қарапайым адам болған. Мен Аллаһтың елшісімін, мен ондай нәрселерді істемеуім керек деп өзін ондай жоғары ұстамаған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям аш болып жүретін күндері көп болған. Тіпті ол соншалықты аш болып жүретін, тамақ табылмаған кезде қарнына тас байлап жүретін болған. Өйткені қарынға тас байлап жүру аштықтың сезімін не істейді? Басады. Сахабалар да сөйтетін болған. Бірақ ол кейде тойып та тамақ жейтін болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям ол қонақтарды күтетін және өзі де қонаққа баратын. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям ең жақсы үлгіде қонақ күтетін. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям ең жақсы үлгіде қонақ болып баратын. Ешқашан өзінің қонақ болуымен ол барған үйін қинап қоймайтын. Маған андай нәрсе жегім келеді, мынандай нәрсе жегім келеді деп. Яғни не болса үйде сонымен ғана қанағаттанатын. Және әлде біреу ол үшін мен қой соям, немесе басқа нәрсе соям десе, олын жоқ сойма деп айтпайтын, бірақ оны қинағысы келмейтін. Тура сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям кім Аллаһқа және ақыретке иман келтірсе, сол қонағын сыйласын деген. Демек қонақты сыйлау, қонаққа сый құрмет көрсету, оны жаңа қоныс беру оған, тамақ беру, оны жақсы әдеппен күту және шығарып салу ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннетінен екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға хиджама жасайтын, яғни ол хиджама жасататын басының ортаңғы бөлігінен. Және ол аяғына хиджама жасататын және арқасының екі жағына хиджама жасататын және ол мойнына хиджама жасататын.
ол ауырса емделетін. Әлде бір адамдар, мысалы, емделмеймін мен, қиналсаң Аллаһқа қайта жақсы, сол арқылы менің күнәларым кешіріледі деп өзін өзі қинамайтын. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям емделетін және өзінің үмметінде емделуге бұйыратын. Ол Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям емделіңдер. Өйткені ауруды жаратқан Аллаһ оның емін де жаратқан деп бұйыратын. Ол өзіне өзі күйдіру жасайтын, бірақ біреуге осыны маған істеп бер деп сұрамайтын. Ол өзіне өзі дем салатын, бірақ ешкімді маған дем салып бер деп айтпайтын. Әрі ол ауру адамдарды бұларға бір зиян тигізетін нәрселерден қорғайтын. Ол өзінің отбасы мүшелеріне, әйелдеріне өзі дем салатын. Дем салатын. Соларға демек Құран оқитын, дұға оқып істейтін, дем салатын. Және ол дем салған кезде ауырған адамдар бірден жазылып кететін. Мысалы, бірде ол бір шайқасқа баратқан кезде маған Алиді шақырыңдар деді. Ол ауырып жатыр, көз ауырып жатыр деді. Ол оны сонда алдыртып алып, оның көзіне кішкене түкірді де дұға етіп еді. Көзі сол мезетте жазылып кетті. Тағы бір сахабаның аяғы сынған болатын бір шайқаста, ол аяғынан сипалап дұға етті, аяғы сынбағандай жазылып кетті. Тура сол сияқты басқа да көп нелер болған, пайғамбарымыздың сүннетінде, тарихта көп осындай уақиғалар болған. Ол адамдар мен қатынасында ең жақсы адам болатын. Егер ол әлде біреуден қарыз алатын болса, онда ол оның орнына одан да жақсы нәрсемен беретін. Мысалы, егер ол біреуден түйе алатын болса, 2 жасар бір хадисте келеді, иә? 3 жасар түйе. Оның орнына 3 жасар түйе жоқ болатын. Ол 4 жасар түйені беріп жіберген жағдайлар болды. Тура сол сияқты, егер ол әлде біреуден әлде бір нәрсені алатын болса, ол не істейтін? Соны міндетті түрде одан жақсысымен қайыратын. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям матлул-ғани зулм деп айтатын. Яғни бай адамның қарызын төлей алатын адамның қарызын бермей созып жүруі бұл зұлымдық деп айтатын. Және ол айтатын, сендердің ішіңдегі ең жақсыларын қарыз бергенде және қарыз алғандағы жақсыларын деп айтатын. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өте жақсы үлгіде қарызын қайтаратын. Сондықтан да бізде егер біреуден қарыз алатын болсақ, соны одан да жақсы нәрсемен қайырсақ, демек сүннетке ілескен болады екенбіз. Аса жоғары Раббымыздан бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға барлық іс-амалдарымызда ілесуімізді және сол сүннетке ілесіп Аллах тағаланың рахымына бөленуімізді және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямен бірге жәннаттың фирдаус бақтарына кіруімізді نسب تون سرايمس سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.